Еліміздің нарығында Қазақстанда жасалған белгісін жамылған импорттық тауарлар сатылып келген. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте ұлттық кәсіпкерлер палатасы басқарма төрағасының орынбасары Нұржан Әлтаев мәлім етті. 95 кәсіпорынның сертификатын тексеру кезінде бірқатар заң бұзушылықтар анықталған. Тамыз айынан бастап жүргізілген аудит барысында 40 өндіріс ошағы отандық тауар өндірумен айналысса, қалған 50-ден астамының жұмысынан шикілік шыққан. Айта кетейік, жыл басынан бері 9000-нан астам кәсіпкерге сертификат берілсе, соның 34-ті кері қайтарылды. Где-то мы даже столкнулись с такими фактами. Аудит жүргізу кезінде кейбір кәсіпорындардың маңдайшасы бар, бірақ істеліп жатқан жұмыс шоқ болып шықты. Олар импортталған тауарларға Қазақстанда жасалған деген логотипті жапсыра салған. Осылайша мемлекеттік органдардың сатып алуына қатысады. Қазір сертификаттар қайтарып алынып жатыр. Кейбір деректерді құқық қорғау органдарына жолдадық. Мысалы, 4 дерек бойынша сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Сондай-ақ, бұдан былай Қазақстанның тауары екенін растайтын ST-KZ сертификатының орнына басқа сертификаттар пайда болады. Бұл ретте Атамекен палатасы Самұрық-Қазына компаниясымен бірлесе сатып алулар жүйесінде жаңа тұжырымдама әзірлеп жатыр.